Өңір бойынша 800-ге жуық жігіт отан алдындағы борышын өтеуден жалтарып жүр. Биылғы көктемге әскерге шақыру науқаны басталғалы бері. Тек 380 бозбала жарамды деп танылған. Осылайша жоспар 63% ғана орындалып отыр. Бұның себебі неде? Мәселе облыстық әкімдіктің отырысында қаралды. Жиында атағы мемлекеттік тілді меңгеру деңгейі сөз болып, өңір басшысының есептік кездесуі қорытындыланды. Жиында үш мәселе қаралды. Алғашқысы облыс әкімінің есептік кездесуіне қатысты. Шара барысында өңір басшысына 210 сұрақ түскен екен. Базналарын арқалап келгендердің арасында жергілікті жерде проблемаларын шеше алмаған елді мекендіктер де аз болмапты. Бұл ретте Құмар Ақсақалов өз ісін тиянақты атқара алмайтын аудан әкімдеріне ескерту жасады. Жалпы қойылған сауалдардың барлығы дерлік қаражаттың бөлінуін талап етеді. Қазір өткір тұрған мәселелерді шешуге бюджеттен қаржы қарастырылудан. Айта кеткен жөн, ақша тек тұрғын саны көп ауылдарға бағытталмақ. Петропавл қаласы бойынша да шаһарлықтардан көптеп өтініш түсті. Бір аутизм балаларға арналған орталық жайында өңірде аталған дертке шалдыққан 416 балғын бар. Өңірде арнайы түзету мектебі бар, онда 200 шақты балғын оқытылады. Аутизм балаларға арналған 2 инклюзивті кабинет жұмыс істейді. Биыл тағы 3-ін ашу жоспарда бар. Қазір өңір басшылығы Мирас республикалық қорымен бірлесіп жұмыс атқаруда. Шаруа оң нәтижесін беретін болса, ерекше балаларға арналып орталық ашу мәселесі қарастырылмақ. Жалпы облыс әкімі есептік кездесуінде көтерілген барлық сұрақтардың шешілуі бақылауға алынған. Кейін әңгіме ауаны мемлекеттік қызметшілердің қазақ тілін меңгеруіне көшті. Оның деңгейін жыл сайын ұлттық тестілеу орталығының мамандары тексереді. 2016 жылы ұлттық тестілеу орталығымен өткізілген қастес сынағына 2600-ден астам адам сынаққа қатысса, 2017 жылы 5115 адам сынақтан өтті. 2018 жылы республикалық тестілеуге 1981 адам қатысты. Соның ішінде 156 адам ұлттық орталықтың сертификатына ие болды. Өткен жылы Айыртау, Жамбыл, Мәғжан Жұмабаев және Ғабит Мүсіреп атындағы аудан өкілдері сертификаттық тестілеуге қатыспандығын айта кету қажет. Бұл ретте көш соңынан көрінген аудан басшылары облыс әкіміне тұшымды жауап қатпады. Бірі сертификаттың құны, яғни 5000 теңге өте қымбат десе, екіншісі дайындық бәрі бір осал сынақтан өтудің мағынасы жоқ дейді. Алайда шаруаны реттеу қажет. Бағасы тым қымбат емес. Оны арнайы бюджетке алдын ала, оны жоспарлап салу керектігін болады. Әртүрлі себептер бойынша олар ол ақшаны алып тастағаннан кейін адамдар қатыса алған жоқ. Егер биыл қазір жоспарда көріп отырмыз, аудандардың көбісі осы өткен жылғы қателіктерді өзгертіп, қазір ақшаны салып, арнайы дайындалып жатыр. Мемлекеттік органдарда іс-қағаз қазақ тілінде әлі сылбыр жүргізіледі. 2017 жылы облысымыз республикалық деңгейде 3-ші орынға ие болса, былтыр 7-шіге табан тірепті. Сөйтсек, білдей бір аймақты құжат айналымын әлі де қазақша жасай алмайтын Жамбыл мен Тимирязев аудандары артқа тартып тұр. Олқылықтың орын алуына тек аудан әкімдерінен ғана емес, тілдерді дамыту басқармасынан кеткен ағаттық себеп дейді Құмар Ақсақалов. Сондықтан бақылауды күшейткен жөн. Өңірдегі әскерге шақыру науқаны да тиісті деңгейде жүзеге асырылып жатқан жоқ. Весна 2018 года мы недовыполнили. 2018 жылы көктемгі әскерге шақыру науқанының жоспары орындалмады. Оны облыстық әкімдіктің отырысында да қарастырдық. Ал күзгі маусым керісінше артығымен орындалды. Былтырғы жағдай тағы қайталанбақ. Биылғы көктемде отан алдындағы борышын өтеуге шақырылғандар өте аз. Бұл жергілікті атқарушы органдардың өз жұмысын дұрыс орындамауынан туындап отыр. Өңір бойынша биыл 4156 азамат әскерге шақырылуы тиіс екен, алайда бұл сан ағымдағы жылдың көктемінде бірден 10 есеге қысқарыпты. Олардың тек 380-і көктемгі науқанға ілікті. Бұл бізге қойылған талаптың 63% ғана. Меже, Есіл, Қызылжар, Мағжан Жұмабаев, Тайынша аудандары мен Петропавл қаласында толық орындалмады. Оған қоса отан алдындағы борышын өтеуден жалтарып жүрген 761 жігіт іздестірілуде. Олардың 528-і облыс орталығының тұрғындары. Қорғаныс істері жөніндегі департаментінің қызметкерлері әскерге шақыруды тұрғындардың үйіне әлі күнге дейін қағаз жүзінде жолдайды екен. Көп жағдайда азаматтар өздерінің мекен жайларын өзгертіп жіберген. Бұл ретте мамандар қалалық полиция басқармасымен бірлесіп жұмыс істеуге ниеттеніп отыр. Эльмира Садуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.